4 жасында әлеуметтік желінің жұлдызына айналған баланы еліміздің түкпірінен біздің тілшіміз іздеп тапты. Атырау облысының Ақкөл ауылында тұратын балақай қылықты биімен миллиондаған көрерменнің жүрегін жаулады. 4 жасар Бексұлтанның қимыл қозғалысына қазақстандықтар ғана емес, өзге елдерде таңырқап түрлі пікір қалдырған. Желіге жүктеген бейне жазба арқылы көптің көзайымы болған кішкентай өнерпазбен тілшіміз Жанат Молдашева тілдесіп қайтқан еді. Әлеуметтік желі қолданушыларын тамсандырған 4 жасар Бексұлтан Атырау облысы Құрманғазы ауданы Ақкөл ауылында тұрады екен. Беші бүлдіршінді арнайлап іздеп бардық. Ата-анасы да үйде екен. Бексұлтанның биі осыншама елді таң қалдырады деп ойламадық, дейді олар. Әкесі Руслан машинист, анасы Виктория мұғалім. Беші бүлдіршін ешқандай үйірмеге қатыспайды. Үйде ғана түрлі әуендердің ырғағына өзі билейтінін айтады. Балақай әкесінің 50 жылдық мерейтойынан кейін танымал болып шыға келді. Осы жақында папамыздың 50 жастығын тойлағамыз, сонда енді билеп, видеоға түсіп, сосын үлкен қызымыз Инстаграм желісіне жариялап, осыны сөйтіп популярный болып қалдық. Мен негізі білмейді екем ондай көп, енді былай айтады, бірақ көп мән бермеймін оған. Инстаграмым бар да, бірақ просто жандай кейде қарап шығам жаңалықтарды. Оны жан жақтан ағайындар, таныстарымыз, достарымыз, жаңа қызым өзі хабарласқаннан кейін уже білдік, что жандай бұл жандай популярность жандай көп лайк жинаған. Бексұлтанның биін әлеуметтік желіде 3 миллионнан астам адам қарап ұнатқан. Тіпті өзге мемлекеттің тұрғындары да баланың қылығына қызығып, жағымды пікірлер жазыпты. Бірақ кейбір көрерменнің жағымсыз жазбалары көңіліме кірбің түсірді, дейді Бексұлтанның анасы. Не көбінесе жақсы комментарий оқыдым. Бірақ бір екі комментарий болды, жаңдай баланы тойға апарады, ақша жасайды деген, үнемі апаратын болып тұр ғой деген комментарийлер болды. Енді мен бай этика сақтап, кәдімгідей сөзбен енді жауап бердім. Просто, но біздер балаларды вообще тойға апармаймыз. Қонақтықтарға ондай ештеңе апармаймыз. Я тек қана отбасылық бір туған күндер, балалардың туған күндері болған кезде семейный сондайларға апарамыз, сонда билейді тоже, а былай апармаймыз тойларға. Қылығымен елді тамсандырған Бексұлтан Халменовтер отбасындағы 5 баланың 4-шісі. Ата-анасы оның өзге ұл-қыздарға қарағанда өнерге жақын болатынына сенімді. Жанат Молдашева, Манаш Шарипов, КТК, Атырау облысы.